Сөйтсем өздері әбден шығыс сөйлес болған екен. Сол түнде қарағандыға жан жаққа әйелдер айтты. Әйтеуір атқан ғой, жаман ғой. Иә, жаман ғой. Бір жақ соңында қашып жүрсіз. Иә. Сол сосынша қарағандыда қашып жүрмін. Енді өзім Шымкент төлеймін. Сосынша жаңағы қағазын беріп үйгеріп тағы да жаңағы нешен күн бір не келер аптаға кел деп сөйтеді. Жаңағы әпкесін шығаратындардың бір күні болады екен ғой. Өшірікпенен осы айтқан күнде келдік. Жаңағы тұрғанбайдың баласы екенбіз. Кезек жаңағы тағы есікті күтіп тұрған екен. 3000 сомды тиіп әкелдіміз жаңағы. Жаңағы қолын сосын келіндірме деп сөйтеді. Мынаған танысып соқ қойған енді келдік деп сөйтіп кіріңдер деп сөйтіп қанша өшіретті өшіреткен бізге 500 рет кіргізіп мына жақтардың бәрі шулап қалды жаңағы. 500 рет не кіргізесің деп жаңағы 3000 сом алдына қойды жаңағы бала. Доғдырдың алдына ашып ашып көрді дағы обошығы да жарамайды деді да қағаз берді. Ойпай әкеліп жаңағы нәрсеңдікке берді бұғалдырып бәрін көріп жатыр. Қайтып істеп жүрсіңдер мына мен қайтып істедім дейді. Қайдан білейін істедім ғой аузымда өзімді деп сүйеймін деп ойлаймын жаңағы. Сөйтіп жаңағы жұмыстан шығарды ғой. Сосын жұмыстан шығарған міне бірекінде нәсібім қосылған екен дедім. Дегеннен кейін ол баяғытың тағы бастайын деді ол. Үйімнен кет. Не үйімнен кет деп үйімді босат деді жаңағы. Құтырды десеңізші? Құтырды тағы. Үйімді босат дей ме сізге? Иә. Ботқан маған істеген сонымен деді қыласың ба дейсіз бе? Онды айтам ғой маған істегенбірғадеі иә өзі жақсы жетістік. Соны сосын жақсы үйдедім жаңағы. Сен әбзуын бір тырнағын алмаймын, бірақ мына пешенеме жағасын амал жоқ. Сен 15 қатынды, 14 қатынды жібердің бе деймін айтам. Сен не себептен жіберді екен, соны байқайын деп келдім сендей. Ал бастың мыртық қақпасқа деп сөйтейін. Ұрмай ма сосын сіздік? Ұрмайды. Ұрмайды, ұрмайды. Ұрмайды, ұрмайды. Жаңағы көшеге шыққанда көйлегіңіз неғып ұзын деген ба біреу бірдеңе деп сосын көйлек кетпеген ғой жаңағы шалғат жаңағы бір қазан ботқасын істеп жаңағы счастье болды ма қосты ғой жаңағы үш жүз сынып қалды ма қосқаннан кейін сосын жаңағы он екі жұмақыл деп сосын ертеңде көйлек тігіп бір енді масалып болған екен сосын матасын көйлегін кілтпейдім кең қылып тігіппін ғой жанымда мені енді шалғын қатын болдым енді маған посон не керек деп сосын жаңағы туған қарындасы ғой жаңағы сорлау үстінде көйлегі не деп сөйдеді маған қайдан білейін күйеуім шал болғасын қарын ғой деп жылап қойдым жаңағы жылама жылама деп жатыр жылама екінші мындай алып кеткен мына көйлекті қайтадан сөгіп тартылтып киініп жіберді қанша жас үлкен сізден сонда 15-16 жас болған ой сылақ па ештеңкеемес ештеңкеемес иә онша кәрі емеспін ғой өзі 23 жас үлкендерге тиген кәрінде сондай ғой кешені соны енді үлкенсін жүргенім ғой сен шай болды сөйтіп сонымен өмір сөктік қой ой жас кезіңіздегі көкеңіздің ана жаңағы нағашыларының мықтылығын айтып берсеңізші көкем апамды ұрып нағашымыз жаман тұғын соны не көре беретінін білмеймін сонда сол нағашыңыз емес қой ұра беретін көкеңіз жоқ көкемді айтамын терге байлап қойғанда басы бүйтіп нағашыларыңыздың аты кім еді тәжібай жұмабай дүйсенбай бәрі шоқпарлар кәдімгідей тәжібай деген жаңа мына сенкібайдың иә солбалтабайлардың балтабайдың әкесі сәрсенбай сондай тұғын бәрі де кішкентай кезіңізде кішкен ләйләден кейін ересерек кезім есімді ұмытып қалған кезім ғой сол жайлауда отырған кезіңізде иә бір күні отырсам естен ойнап келдім жаңағы ойнап келсем апамды шашқа ол уақытта тең болатын киімді таза киім бәрін кілеммен қосып тең қылып байлап қояды осындай қылып байлап қояды апамды шашы ұзын етіп бешеген шашын теңге байлап қойып әдеп ұриып атып кесем қамшы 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 қамшы
Ойбай, кокожын ай деп кокогым етеген тартын, қоймыш деп тартын жа. Артынып жағыма тат көз бар. Ойбайлап, ана есікті қарсым шыңғырып. Есті ажылап тұрым, енді бір қатындарға бара шалау керек енді. Оғатындарға да арасы білмесі керек. Неғып тұрсың деп сүйедім маған. Шешеңді өлтіріп қойды, бар нағашыларым шағыппын деп сүйедім. Шыңғырып, бір таудың астында тұрған олар. Тауға қарап шыңғырып, қашып барадым, жылап қашып барадым. Артыма жарт-жарт қарайын жаңа. Сөйтсем артында айқайлап отыр маған, қайт-қайт деп. Жаңағы апаңыз жаңа шашын байлап қойған, теңселіп отыр. Теңселіп отыр сонда. Енді қозғала ма еді ол? Қашайын десе қажамайды жаңағы. Сонан сосын жер келіп, кесімде таудан асып, шыңғыр жылап келсім, нағашымыз іргесін тұрып қойып жазуын ғой, кейдеде жатқан екен жаңағы, ол кісінің екі қатын болатын. Кісі қатын жаңағы басын оқылап па, бір нәрсе отқан екен. Жылап келдім, не деп сөйтіп, апамды көкем мұрын өзі тоқпын дедім. Сонан соң келдім досым жаңағы. Тәжбайдың қатынына, жаңағы Жұмабайдың қатынына екі келініне жіберді жаңағы. Бай екі келді. Не қыл дейді мынау, не қыл дейді деп сөйтеді. Сосын жаңа екі қатын келді жаңағы екі келініне. Не қылды, не қылды сөйтеді. Білмеймін, сөйтіп апамды ұрып өтіп қойды дедім. Берген жауабым сол болды, басқа сөз білген жоқ. Екі қатын еріп келді, алып келдім мен. Келсем үлкен үйде емес некемін отырған дейін, үлкен шешемді кейін. Сөз үйде бір қой сойылған, екі үш самбауыр қойылған, қожымалдың бәрі сөз үйде жаңағы. Ет қайнап жатыр жаңағы. Қатындар еттің басы, ошақтың басында жүр бірақ қатындар. Апам осы шай құйып, қанағар, шанақшар, дым көрмеген деп, дым күлкіл болды деп. Сосын екі қатын келіп отыр, ет жерді, шайды ішті, содан бір әңгімесіп отырып та қайтты, дым жоқ. Не көрдіңіз, сіз отырып шоқ қалыпсыз, сіз жүрде?